Жаңа заңнаманың жағымды жаңалығы бұдан былай шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері үшін электрондық үкімет порталына тіркелу уақыты 1 сағатқа дейін қысқартылады. Бұл кәсіпкерлік қызмет үшін жағдайды түбегейлі жақсарту жөніндегі заңнамаға енгізілген өзгерістер мен толықтыруларда көрініс тапты. Елдегі кәсіпке жасалған кезекті қолдау енді билік бизнеске ат басын бұрғысы келгендердің көңілін марқайтты. Яғни кәсіпкерлік қызмет үшін жағдайды түбегейлі жақсарту жөніндегі заңнамаға өзгеріс енді. Бұл уақыт талабымен заманның ағымына сай ескерусіз қалмаған толықтырулар. Бұдан былай жеке кәсіпкерлік субъектілеріне жататын заңды тұлғалар үшін мөр жойылды. Еще одним улучшением. Тағы бір айта кетерлігі, енді шағын және орта бизнес субъектілері порталға тіркелерде оларға мөр қойылмайды. Яғни жеке кәсіпкер қызметкері қандай да бір тіркелу органдарына құжат өткізген жағдайда ол мөр арқылы куәландыру міндетті емес. Бұл уақытты үнемдейді. Сондай-ақ бизнестің дамуына үлкен септігін тигізеді. Сонымен қатар шағын және орта кәсіпкерлік субъектілер үшін электрондық үкімет порталына тіркелу уақыты 1 сағатқа дейін қысқартылады. Бұдан бөлек жарғылық капиталына қойылатын талаптар өз күшін жойып отыр. Ал бұл тәртіп 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап өз күшін енген. Кәсіп өкілдерінің пікірінше, бұл шара бизнес ашқанда кедергі болатын бірқатар бөгеттердің жолын кеседі. Кәсіпкерлікпен айналыссаң, мысалы аз табасың ба, көп табасың ба, өзіңе байланысты. Мысалы жұмыс істеуіңе байланысты. Қазір өзіңіз білесіз, үштік одақ құрылды. Яғни білесіз, Евразес. Олар жаңағы қосымша құн салығын алып тастады. Кез келген затты аяқтан әкеліп, мысалы, қосымша құн салығы жоқ қазір. Сен өзіңнің мысалы жеке куәлігіңмен барып жұмыс істей беруіңе болады. Осындай жаңалықтарды қазір емінің осы кезде пайдаланып қалу керек. Соңғы жылдары елдегі кәсіптің дамуы ерекше қарқын алды. Өйткені осы салаға мемлекет мол мүмкіндік жасап отыр. Алдымен мораторий, одан кейін ұлттық қордан бөлінген қыруар қаржы өнеркәсіп нысандарын қаржыландыруға жұмсалды. Ал бизнес өкілдерін заңсыз тексерудің заңды уақыты біткенмен, билік құзырлы мекемелерге тынымсыз тексерулер санын азайтуды тапсырды. Үмбетәлі Меймеш, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.